Қызылордада студенттер күріштің сабағы мен қауызынан қағаз жасап жатыр. Бұл өнімнің сапасы күнделікті пайдаланып жүрген кеңсе қағаздарынан әлдеқайда жоғары дейді тәлімгерлер. Ал күріш қалдығынан қағаз жасау тәжірибесі бұған дейін елімізде болмаған екен. Қызылорда облысында жылына 500 мың тоннадай күріш өсіріледі. Шаруалар бұл дақылдың тек дәнін ғана пайдаланады, ал сабағы мен қауызын жаратпай өртеп жібереді. Сондықтан күз мезгілінде егіс алқаптары көк түтінге оранып, табиғатқа орасан зор зиянын тигізеді. Ал Қорқыт Ата атындағы университеттің студенттері жақында осы күріш қалдықтарын пайдаға асырудың тиімді тәсілін ойлап тапты. Олар дақылдың сабағынан қағаз жасап шығарды. Күріш сабағының қаншама тонна қалдықтарын өртеудің орнына біз оны игі мақсатта, яғни целлюлоза жасауды жөн көрдік. Бұл целлюлоза бізде қарапайым өзіміздің қолданыстағы А4 кеңсе тауар болып табылады. Қалдықтан қағаз жасау үшін студенттер 6 жыл уақыттарын сарп еткен. Қазір зертханада жасалған қағаздар мынадай түйіршік күйінде тұр. Оны ендігі дайын өнімге айналдыру зауыттардың жұмысы. Тіпті күріштің сабағынан кеңсе қағаздары, қатты қағаздар дәретхана қағаздарында шығаруға болады дейді студенттер. Ал зертханада жұмыс істеп жүрген тәлімгерлер топ жетекшісінің айтуынша, бұл тәжірибеге қызығушылық білдіріп жатқандар көбейген. Жақында бізде қызығушылық туғызған Алматыда қағаз шығаратын завод бар. Сол заводтың өкілдері келіп біздің жұмыспен қызығып, біздің үлгілерімізді алып кетті. Одан бөлек тағы да ресейлік ғалымдар бар. Қазір оқу орнының зертханасында жұмыс қызу. Мұнда тәжірибелерін арттырып жатқан тәлімгерлер күріш қалдығынан қағаздан бөлек биотыңайтқыштар да жасап жатыр. Абай Нұржанұлы, Информбюро, Қызылорда облысы.